Бүгін 21-ші орта мектептің бастауыш сынып оқушылары үйлеріне көтеріңкі көңіл күймен қайтты. Себебі олар үшін осы күні 1-ші сыныпқа қабылдау мерекелік шарасы өткізілді. 60-қа жуық балғын сан алуан қызықты ойындар ойнап, таңертең мектепке кешікпейміз және сабақты тек 5-тіке оқимыз деп уәде етті. Осы оқу жылында қалалық 21-ші орта мектептің табалдырған 60-қа жуық бүлдіршін аттады. Соның 15-і қазақ сыныбында оқиды. Аталған білім ошағында осындай 1-ші сыныпқа қабылдау мерекелік шарасы дәстүрлі түрде өтіп тұрады екен. Бұл жолы Абылай хан резиденциясы мұражай кешенінің қызметкерлері балғындарды екі топқа бөліп 45 минутта 5 шақты ойын өткізді. Оқушылар қалам, дәптер, қарындаш сынды оқу құралдарына жасырылған жұмбақтардың дұрыс жауабын табуға тырысты. Осылайша таңертең мектепке кешікпеу, пәнге оқулыққа ұқыпты қарау сынды қарапайым ережелер балғындардың жадына ойын түрінде тоқылды. Мектепте маған ұнайды. Мұғалімдер мейірімді, сабақты жақсы түсіндіреді. Математика, сауат ашу, еңбек, сурет салуда ұнатамын. Бұл ойынды мұражай қызметкерлері мектеп ұжымымен бірлесе отырып әзірлеген екен. Ұйымдастырушылардың айтуына қарағанда, әрбіреуі оқушыны жақсы оқып, жетістіктерге жетуге ынталандыратын көрінеді. Мұражай қабырғасындағы тақырыптық экскурсиялардан тыс бізде интерактивті іс-шараларды өткізіледі. Сол мақсатпенен біз тікелей қала мектептерімен тығыз байланыста жұмыс істейміз. Енді осы әр жаңағы мерекелерге арналған іс-шараларымыз бар. Соның бірі мінекей оқу басталғалы бері 1-ші сыныптар жаңағана 1-ші сыныптың табалдырығын аттап жатыр. Сол себепті жаңа 1-ші сыныптың балаларына жаңа кішкене қуат беретіндей, тардай болып кіресің, таудай болып шығасың деген атпенен жаңа интерактивтік іс-шара жүргізіп жатырмыз. Мұражай қызметкерлері осы сынды шараны 2 апта көлемінде өткізіп, 20 шақты мектепті аралап шықпақ ниетте. Берік Қасен, Жұлдыз Бегермұқанов, муниципалдық телеарна.